Елімізде жарты жыл ішінде интернет алаяқтық бойынша 9600-ден астам қылмыс тіркелген. Ол туралы криминалдық полиция департаменті киберқылмысқа қарсы күрес орталығының бастығы Жандос Сүйінбай айтты. Сөзінше интернет арқылы алдаудың ең көп таралған түрі онлайн сауда болып отыр. Жарты жыл ішінде осы бағытта 3500-ден астам алаяқтық жасалған. Банктер мен микрокредиттік ұйымдарда жалған онлайн қарыздар рәсімдеу бойынша 1500-ға жуық факт анықталды. 750 случаев они совершены под предлогом выгодных вложений в денег в проекты. Шамамен 750 жағдай әртүрлі жобаларға ақша салу арқылы жасалған. Жеке кабинетке қосылу немесе кабинетті құру арқылы пластикалық карталардың шоттарынан 2500-ға жуық алаяқтық жасалды. Соңғы уақытта құқық қорғау органдары қызметкерлерінің атынан жасалатын алаяқтық фактілер де жиілеп кеткен. Жалған полицейлер азаматтарға хабарласып, оларға жылжымайтын мүлік кепілдігі мен несие рәсімделіп жатқанын айтады. Алаяқтарды ұстау үшін жылжымайтын мүлікті шұғыл түрде төмен бағамен сатуды ұсынады, ал ақшаны сақтау үшін сақтандыру шотына аударуға кеңес береді. Мысалға, мамыр айында Нұр-Сұлтан қаласындағы полиция департаментінің жедел тергеу тобының қызметкерлері астаналық тұрғынның есепшотынан 137 миллион теңге қаржы ұрланған 7 адамнан тұратын қылмыстық топты әшкереледі. Тексеру барысында бұл топтың құрамында Қазақстан мен шетел азаматтарының бар екені анықталды. Тінту кезінде олардан 8 миллиондай аса ақша, қалта телефондары, сим-карталар, 20-дан астам төлем карталар, сондай-ақ банк карталарының атаулары мен парольдерінің жазбалары табылды.